Мен Қазақстан Республикасының азаматы Бердімұрат Тілек, Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласы Күршім ауданы Күршім шекара басқармасына өз еркіммен әскери қызметті өтеуге келіп тұрмын. Қазіргі жастарға айтарым, Қазақстан Республикасының алдындағы отан алдындағы борыштарыңызды өтеуге шақырамын. Келіңіздер, отандық қорғайық. Воробьев Александр Вадимович прибыл в пограничное управление по Курчумскому району для прохождения воинской службы. Призываем молодежь также пройти воинскую службу и внести свой вклад в защиту Родины. Күршім шекара басқармасында әскери қызметімді өтеп жатырмын. Бөлім бойынша айта кететін болсақ, тағамдары тәмді, тойымды, жататын жеріміз таза және жылы. Жастарға айтатыным, әскерден қашпаймыз, әскерге келеміз. Отан алдындағы борышымызды өтейміз. Нахожусь на воинской службе уже около 2 недель. Советую вам прийти в армию и осудить честь и достоинство. Также хочу отметить кухню, которая здесь очень хорошо. Спасибо руководству пограничной службы Комитета национальной безопасности Республики Казахстан.